Бүгін Атырауда Жайық өзенінен салмағы 125 келі тартатын бекіре тұқымдас қортпа балық ауға түсті. Бұл биылғы ғылыми селекциялық бағыттағы балық аулау маусымы кезіндегі алғашқы ірі олжа. Сонау динозаврлар заманынан бері сақталып келе жатқан бекіре тұқымдас балықтардың ішіндегі төресі қазір Атырау бекіре балығын өсіру зауытына жеткізілді. Биылғы уылдырық шашу маусымын жабай ортада өткізген алып қортпа енді зауыттың арнайы тоғанында бағылады. Қазір мамандар су маржанының денсаулығын жіті күтімге алып жатыр. Егер жасанды су қоймасындағы өмірге көндігіп кетсе, болашақта бұл балықтан 40 келіге жуық уылдырық алынып, одан миллиондаған шабақтар өсірілетін болады. Жалпы зауытта табиғи су айдынынан ауланған бекіре тектес балықтардың барлығын қолда асырап қалуға мүмкіндік жоқ. Сондықтан бүгін мамандар уылдырығы мен сүтті сауылып алынған 118 дана аталық пен аналық бекірені теңізге кері жіберді. Биыл біздің зауыт осы аталық аналық балықтар дайындаған мезгілде белуға мына қортпа балығы болған жоқ. Биылғы мемлекет тапсырманы орындау мақсатында бекіре менен шоқыр балығынан шабақтар шығады деп жоспарланып отыр. Ал бүгінгі күні мынау ұсталып отырған белугымыз, қазақша қортпа балығымыз бірінші рет 2005 жылы ауымызға түсіп отыр. Біздің қазіргі мақсатымыз осы қортпа балығын келесі 2016 жылға шейін өсіріп өндіріп алға қарай тұқым алу.